Ақша бұл біздің бұл әлемге берген құндылықтарға адекватты кері байланыс деп қана білемін мен өзім. Типа, мен қаншалықты әлемге бір құнды нәрсе бердім, и соған байланысты ғана мен көп ақша, ну, аз ақша, көп ақша ала аламын. Бірақ, опять же, ақша саған келуі бір бөлек әңгіме, қалтаңда қалу бір бөлек әңгіме. Ол біреулер бар, например, ше, типа, ну, 2-3 миллион теңге табады да, түсінбейді да, типа, мен не үшін ақша таппай жатырмын, неге мен жұмыс жасап жатырмын, но не получается деп ше. Мен всегда айтамын: сен қаншалықты үлкен мәселелерді шешіп жатырсың и неғұрлым көбірек немесе ауқымдырақ или ауырлау проблемалар шешкен сайын, соғұрлым сәйкесінше сенің де табатын табысың көбірек болады. И кейде адамдар жаңағындай: «Блин, ақша табу үшін не істерімді білмеймін, қалай ақша тапсам болады?» А деген кезде мен өте таңқаламын. Найди хоть одну проблему, которую можно решить. Сен шеше алатын любой бір проблема тауып берші біреудің барып.